Жергілікті полиция қызметкерлері дүкенге ұрлыққа түскен күдіктіні қылмыс үстінде ұстады. Оқиға Сәуле шағын ауданы Қазығұрт көшесінде болған. Түнгі сағат 2-лер шамасында ұры дүкенге кірген. Азық магазин ішінен. Кірген ғой уже? Иә, ішінен ұстадық қой. Ішіне кіріп, терезеден кіріп. Оқиға Абай ауданында болған. Сол себептен де сезікті жергілікті аудандық полиция бөліміне жеткізеді. Оған қатысты іс құжаттар жинақталып, анықтаушыға тапсырылады. Ювеналды полиция инспекторлары түнде жүрген жасөспірімді анықтады. Түнгі сағат 12-лер шамасында Асқаров көшесінің бойындағы кафенің ішінен жасы кәмелетке толмаған қыз бала анықталады. Оның ата-анасы шақыртылып, әкімшілік хаттама толтырылды. Содан соң ескертілді. Егер де бір жылдың ішінде қайтадан осындай құқық бұзушылыққа жол берілсе, айыппұл салынады. Қазақстан Республикасының 132-ші бабы бар, сол бойынша әкімшілік хаттама толтырылатын болады. Шұғыл шақырылым бағдарламасының WhatsApp-ына қала тұрғына видео жіберді. Мұнда жол көлік оқиғасы болған. Оқиға моделі Қожа көшесі мен Ақпан Батыр көшесінің қиылысында орын алған. Komatsu маркалы трактор 2-ші дәрежелі көшеден шығып Nexi көлігін соққан дейді видеоны жіберген автор. Абырой болғанда жарақат алғандар жоқ. Оқиғаның мән-жайын енді жол көлік оқиғасына шығу тобының инспекторлары анықтайтын болады.